Ауырып қалған кезде дертіңізге шифа іздесеңіз, осы дұғаны оқыңыз. Бұл дұғаны кез келген дертке оқуға болады. Оқылуы былай: Аллахумма раббан наси музхибал яси, ишфи анта шафи, ла шафия илля анта, ишфи шифаан ла юғадиру сақаман. Мағынасы: уа адамзаттың Раббы, қиындықты жоюшы, дерттерге шифа беруші, өзіңнен басқа шифа беруші жоқ. Ауру сырқат түгілі, аурудың ізі қалмайтындай шифа бере көр деп осы дұғаны оқысаңыздар болады. Видеоны көріп отырсаңыздар, жақындарыңызбен бөлісуді ұмытпаңыздар. Бөліскен адамзаттың баршасының Алла Тағала дұға тілектерін қабыл етіп, дерттеріне шифа берсін, екі дүниенің бақытын нәсіп етсін.